Шығыс Қазақстан облысында 136 гектардан астам жерді алып жатқан 3 индустриалдық аймақ бар. Алайда солардың барлығы да инфрақұрылыммен жарым жартылай ғана қамтылған. Осыдан 13 жыл бұрын кәсіпкерлікті қолдау мақсатында басталған шаруаны кері тартып тұрғанда осы жағдай. Өйткені суы мен жылуы, жарығы мен жолы жоқ жер телімдерінде бизнес бастауға ешкімнің тәуекел етпесі анық. Индустриалдық аймақта өнеркәсіп орын салған кәсіпкердің құрылыс шығыны азаяды, дайын инфрақұрылымға топ ете түседі. Құжаттарды рәсімдеу жеңілдейді, алайда бұның барлығы әзірге сөз күйінде қалды. Бұған жергілікті кәсіпкерлер куә болып отыр. Компаниямыздың индустриалдық аймаққа байланысты жоспары көп. Өскеменде Жібек Маталар ауданындағы аймаққа өтінім беріп қойғанбыз. Алайда ол жерде әлі бірде-бір инженерлік желі тартылмаған. Енді келер жылдың көктемінде басталады деп айтқан, соны күтіп отырмыз. Кәсіпкер 33 гектар аумақты алып жатқан үркен индустриалдық аймағын меңзеп тұр. Бұнда 6 бизнес жоба іске асырылады деп жоспарланған. Дегенмен инфрақұрылымнан жұрдай жер телімдерінде әзірге ешқандай құрылыс басталған жоқ. Қаладағы екінші индустриалдық зона машиностроитель көшесіндегі 26 гектар аумақ. Бұл жерде де әзірге қайнаған тірлік байқалмайды. Вы знаете, что здесь какие-то территории под бизнес есть или пока еще пустуются? Под бизнес никто не занимал. Вот только начали, потом что-то перестали. Үшінші индустриалдық аймақ Семейде. Бұнда бастапқыда 4 ірі кәсіпкер өтінім білдірген. Қазір 9 миллиард теңгеге жуықтайтын тағы 6 кәсіп иесінің жобасы қарастырылып жатыр. Бірақ инфрақұрылым жағы бұнда да ақсап тұр. Өскеменде машиностроитель көшесіндегі аймаққа инженерлік желі толық тартылды деп айтуға болады. Ал өркен аймағы бойынша жобалық сметалық құжат сараптауға жіберілді. Мақұлданып келсе, 90 айының алғашқы жартысында қаржылық мәселе шешілмек. Көктемде жұмыс басталады, ал семейдегі аймақта қазір су тартылып жатыр. Инфраструктура на зоне машиностроителя. Машиностроитель көшесіндегі аймақ инфрақұрылымына 646 миллион теңге, ал екінші аймақ бойынша 600 миллион теңгеден астам қаражат қажет. Бұл облыс қазынасына үлкен салмақ салады. Сондықтан біз бұны республикалық бағдарламаларға электіріп жібермекпіз. Кәсіпкерлердің жүгін жеңілдету үшін бөлінген жер телімдерінің бүгінгі жайы міне осындай. Егер аталған қажеттіліктермен қамту жұмыстары айтылған мерзімде басталып аяқталса, бұл индустриалдық аймақтар 2022 жылы нағыз өнеркәсіп кешеніне айналуы қажет. Эльмира Ахметова, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24.